Сәлеметсіздер ме? Есеп. Әжейдің ауласында алма, алмұрт және қараөрік жемістері бар. Әжейдің Жантөре, Әмина, Мүслім атты 3 немересі бар. Олардың әрқайсысы әртүрлі жемісті ұнатады. Әжей Жантөренің қараөрікті жақсы көретінін біледі. Ал Мүслім алманы ұнатпайды. Сұрақ. Әжейдің немерелерінің әрқайсысы қандай жемісті ұнатады? Бұл есепті шығару үшін біз мынадай кесте сызамыз. Кестеде немерелерінің аттары жазылған. Мына 3 немересінің аты және жемістердің суреттері салынған. Оның атын жазуға да болады. Алма, алмұрт, қараөрік. Есепте айтты, әжей деді, Жантөренің қараөрікті жақсы көретінін біледі деді. Демек, қараөрік деген тұсқа Жантөре деген немересіне қосу белгісін қоямыз. Демек, онда ол қараөрікті жақсы көрсе, онда ол мына 2 жемісті ұнатпайды. Онда қараөрікті бірінші немересі Жантөре жақсы көрсе, онда мына Әмина мен Мүслімге мынандай белгілерді қоямыз, минус белгісін қоямыз. Ал енді екіншісінде бізге айтты, Мүслім алманы ұнатпайтынын айтты, Онда ол алманы ұнатпайды екен. Демек, Мүслім алманы ұнатпаса, мына қараөрікте де онда минус азайту белгісі тұрса, онда ол алмұртты жақсы көреді екен. Бұл алмұртты жақсы көрсе, онда Әмина ол алмұртты жақсы көрмейді. Демек, Әмина алманы жақсы көреді. Мына есепті шығарып көр. Олимпиадаға Орал, Бекнұр, Сәбит деген 3 дос бірге қатысады. Олардың әрқайсысы әртүрлі 1-ші, 2-ші, 3-ші орындарды иемденеді. Орал 1-ші орынды алған жоқ, алайда ол Сәбиттен көп ұпай жинады. Сұрақ. Оқушылардың әрқайсысы нешінші орындарды алды? Есепті шығарып, комментарийге жаз.